Сөйтіп, Данияр, кел жайғас отыр. Сенде не жаңалық? Менде бәрі жақсы. Бәрі жақсы. Аружанды саған Ерасыл таңдап берді. Бір кездестіңдер, келдіңдер, сөйлестіңдер, соңғы жалғастырдыңдар. Жалғасы қалай болды? Жалғасы күшті болып отыр. Екінші рет кездестік. Бірге тамақтандық, бірге жақсылап сөйлестік. Енді екі күн ол Талдықорғанда болды. Кеше кездесе алмадық. Бірақ телефонмен сөйлестік. Телефонмен сөйлестік, таныстық дұрыс өрбіп жатыр ма? Бір-біріңді танып жатсыңдар ма? Екі сағат телефонмен сөйлестік. Өте жақсы разговор болды деуге болады. Енді білмеймін, таныстық болмады, өйткені оның шаруалары шығып басқа қалаға кетіп қалды ма, жоқ әлде сенің де шаруаларың болмай, әйтеуір бір реті келмеді ме ол таныстық? Жоқ, ол кеше Талдықорғаннан келді. Мен кеше жұмыстарым ұзаққа дейін болды да. Ал бүгін таңертең? Бүгін таңертең енді шықсын қазір, түсіндіреміз ғой. Енді қызды шақырсақ болатын шығар, иә? Шақырайық, келіңіз Аружан. Қош келдіңіз. Қандай әдемі гүлдер, иә? Кімге көрсеттіңіз? Өте әдемі. Кімге көрсетті бұл? Білмеймін, кімге көрсеттіңіз? Сәкенге көрсеттім. Жай ма? Сәкен Гүлбайда деп жүрген. Сәкен Гүлбайда деп жүрген. Солай ма? Қалай Саржан? Жақсы, күшті, рахмет. Ел жұртқа барып қайтыпсыз? Иә, Талдықорғанға барып, өзім төркінмен деп айтайын деп отырмын. Дұрыс, дұрыс. Уақыт өте келе төркінімен болады. Сөйтіп кездесу болмады дейді. Әлде болды ма? Жоқ, кездесу болған жоқ. Кеше менде жұмыстарым шығып қалды. Өзім кешке дейін жүрдім. Даниярға хабарласқан кезде неде жұмыспен жүрмін деп айтты. Одан кейін телефонмен сөйлесіп. Жалпы эфирге соңғы рет шыққаннан кейін кездестіңдер ме? Эфирге, иә. Иә, кездестік. Онда видеосы да бар шығар. Көріп алайын. Фотография твоя, горят воспоминания о тебе, руками на шесть утра, разбитая душа, и все твои обещания, пустота. Жұмысыңа апарған сияқтысың ғой? Иә, өз өнерімді көрсеткен болатын. Живую дейді ғой, живую исполнение. Сон көріп. Ұнады? Түсінікті. Сөйтіп? Сөйтіп, кеше сөйлескен кезде уже қанша күн болды, төрт күндей Талдықорғанда да болғанда да екеуміз сөйлесіп, телефонмен тымауратып қалған болатын. Күнде хабарласып сұраймын, дәрі іштің ба? Дәрісін алып кеп беріп, бірінші кездесуде дәрісін алып кеп беріп. И қазірде сыйлығым бар. Ерасыл сыйлықтар. Ерасыл бүгін кәдімгідей. Енді дұрыс қой, өзі бастады ғой таныстықты. Бұл менің атымнан. Бұны біз үйінің жанындағы магазин штатымен бірге екеуміз жинап, бұны бәрін. Рахмет. Бірақ дұрыс, енді ауырып жатыр дегеннен кейін көкөністерден дәрумендерді жинап алсын деген ниеті ғой енді. Иә, витаминдері көбейсін деп. Күші көбейіп, кішкене эфирде күлімсіреп. Сөйтіп енді бұл таныстық кәдімгі үміткер болып сіз келіп, ол да мысалы шымылдықты ашып басталған жоқ. Бұл таныстық кәдімгі Ерасылдың бір екеу жарасады ау деген ниетімен басталып кеткен дүние. Сондықтан екеуіңізге де бір міндетіміз жоқ, яғни ұнатуларың керек, сізде ұнатуыңыз керек, не үшін келдіңіз онда деген сияқты. Таныстық басталды, танысып көріп жатсыңдар, және сендерге ұнап жатыр ма осы таныстық? Яғни келгенім бекер келдім, Ерасыл қателесіпті деген сияқты ойлар жоқ па? Менде өзімде ондай жоқ, лично өзімде жоқ. Өзіңізде жоқ? Алдан ябыл. Менде де жоқ, бәрі жақсы. Бәрі жақсы. Қуаныштысың келгенде? Қуаныштым, иә. Ендеше сол әңгімелеріңізді айтыңыздар, жоқ әлде осымен тамам ба? Жоқ.
кеше телефонмен сөйлескенде көп нәрсенің бала кездегі нәрселерін айтты. Ата-анасы туралы айтты. Өте керемет мазмұндама кетті. Ана кітаптың соңғы парақшасында болады ғой. 5-ші парақшадан 15-ші парақшаға дейін мынандай тақырып. Содан кейін ана жерде мынандай тақырып. Ата-анасы туралы айтты, өз жайлы, балалық шағы жайлы айтты. Мен де айтып бере аламын тура солай. Содан кейін отырды да өзінің бір қызығушылықтары жайлы айтты. Я, Данияр? Данияр да содан кейін өзінің отбасы жайлы айтты. Жалпы балалық шағы жайлы айтты. Өте керемет бір әңгіме. Кездесулерінде болыпсыз ғой, Шақмырза өзі. Мен тура бір қастарында отырдым ғой, естерің жоқ па? Негізі көбісі білмейді ғой. Мен бала кезде жанып кеткен болатын. Мен жоқ, мүмкін сендерге күлкіні шығар, бірақ мен сол жағымда бүкіл шрамдар бар. Тоқта, жанып кеттім болғанда кәдімгідей не, күйдің ба? Оны жанып кеттім демейді, күйдім деп айтты. Күйдім. Кішкентай кезінде қалай болды? 4-ші сыныпта оқып жатқанмын сол кезде. Бірақ Қарағандыда, біз Қарағандыда тұрдық қой, Қарағандыда өстім ғой. Сол кезде жер үйде тұратынбыз, үй суық болатын да. И андай плитканың, спиральды плитканың қасында жылынып отырған болатын. Сол кезде қалың киініп алған болатын, кофта, футболка, рубашка. И сол кезде қасында жылынып отырған кезде стенге қараймын, стен жарқ-жұрқ етеді да. Сосын қарасам, киімім жанып жатыр екен менің. Үйде әкем болды және туған ағам болды. Олар біліп қоймасын деп барып, краннан су ағызып өшірейін деп жатқан кезде ол одан сайын жана бастайды. Сол кезде енді үйде жүгіріп жүрген кезде анда айналып отын, басынан аяғына дейін көретін айнаны. Сол кезде сол айнаны көрген кезде мен прям білмеймін қандай состояниеде болдым. Мен өз түрімді көре алмадым ғой сол кезде. Полностью жанып тұрдым да, факел сияқты. Сол кезде туған ағамды шақырдым. Шақырған кезде андай болды ғой. Айта алмай шақырдым да. Ағамды да мер деп айта алмай анда. Енді сондай состояние, шок состояние болды да. Сол кезде ағам мені көрді, қарап тұр қалды, енді шок болып қалды да тоже. Сол кезде әкем келді да құшақтап, жерге аунап, сөйтіп өшірген болатын. Сол кезде киімді шешкен кезде кожамен бірге, терімен бірге, иә. Сол туралы айтып бергем кеше өзім телефонмен сөйлескен кезде. Сынау бала кезіндегі нәрсесін айтты. Мектепте оқыған кезде көбісі ұнатпаған, класс жетекші мысалы қарсы қойған екен. Оны оқушыларға ма? Иә. Иә, точно сынта. Айтады ғой, қазір буллинг деп айтады ғой жастар. Сондайды көп көрген болатын кішкентай кезінде. Себебі біздің отбасы неполноценный болғандықтан біз неде болатын, біз бесплатник дейді ғой, тамақты тегін ішетін біз. Маған неге айтқан қиын да, класта отырған кезде бір балаға айтқан болатын, тамақ ішіп отырған кезде маған өйтіп сорпа ішіп отырды да, маған тиіп кетті да, сосын айтқан ғой, сен шошқа құсап жемеші деп ұрысқанмын ғой. Соны мұғалімге жеткізіп барып айтқан. Сосын ол келіп жылаған болатын, маған сөйтіп айтты деп. Оның недавно шешесі қайтыс болған болатын, оны соны бүйтіп класқа кірсем маған айтады да мұғалім, мұғалім кірсем бола ма десем, жоқ сен кірме, тұр деді маған. Сон мен қарап тұрмын, сондырды неге десем, қас айтасың дейді, неге сен ескендір, ну сол балаға неге сөйтіп айтасың дейді. Сосын мен білмеймін десем, енді сөйтіп жеп отырды десем, жоқ тоқташы дейді, сені бұл класта ешкім жақсы көрмейді дейді. Тұрты айтты, аржонды кім жақсы көреді, қолдарыңды көтеріңдерші деді. Ешкім қолын көтермеді. Одан кейін бір кез тұрды, ал сол баланы кім жақсы көреді деген кезде бәрі қолын көтерді. Көрдің бар жан, сен өзіңе көп алма, сен бұл жерде неполноценный отбасының кісің. Бұны ұстаз айтып отыр? Иә, ұстаз айтып отыр. Сосын өзіңе көп алмада, өзіңе көп алмада отыр, сені мұнда ешкім жақсы көрмейді, өзіңе көп алмай сөйлемей жүр деп. Иә, ол мектепті жек көремін мен, честно андай. Директорда мені қолында печаткасы болатын, сонымен бүйтіп түртіп, сен топассың, сен топассың, класстан шығарып жіберетін мені, тұрғыз қойып класстың алдында позорымды шығарып андай сөйлейтін да. Соны бұны яғни балалар емес жасап отыр, мұғалімдер. Енді Аружан мен Данияр бір біріне
өткен шақтары жайлы жасырып жүрген сырларын ақтарып кәдімгі бір сөйлесіп жатыр екен. Иә, бұл бар мәселе, өкінішті болса да, енді Аружанның өмірінен орын алса, демек басқа балалар да бәлкім осындайды көрген шығар деген сияқты. Ары қарай не болыпты Аружанның тағы қандай айтар әңгімесі бар? Жарнамадан кейін алыстырамыз. Буллинг тақырыбы көтеріліп жатыр. Енді Аружан, сен қай жылғысың? 2000. 2000. Қызық, 2000-ші жыл. Біздің кезімізде мұғалім тарапынан осындай дөрекілік болып жатқаны бізді расымен де таң қалдыруда. Өйткені енді кезінде Шахмырза анамыздың кезінде жаңағы совет өкіметі кезінде кәдімгідей оқушыларды ұрып, нұқып сондай болғанын еститінбіз, иә? Бірақ енді қазіргі күндері осындай болып жатыр деген кәдімгідей таң қалдыру. 2006-2007-де бардың. Бұның бәрі мектепке, иә. Бұның бәрі болып жатқан оқиғалар енді 3-4 сыныпта шығар, иә, бәлкім. 4-ші сынып, иә. Демек 2010-шы жыл, яғни 11 жыл бұрын, яғни қазір де бар деген сөз ғой, иә. Ал қазір де бұндай дүниелер, осындай дәріс беру методикасы бар деген сөз ғой. Ондай жоқ шығар, себебі қазір телефон деген бар, телефонға түсіріп алады, салып жібереді. Ол кезде ондай болмайтын ғой. Жоқ, бір жағынан қазір мысалы талай дүниелерді көресің ғой. Қазіргі мысалы оқушылар да басқаша. Оқушылар да келіп мысалы ұстаздарға қоқан-лоқы көрсетіп кәдімгі сөз қайтарып, тәрбиеден тыс шығып жатқан дүниелерді де көресің. Басқаша да көресің ұстаздардың да істеп жасап жатқанын. Бірдеңе айтып кетсем бола ма? Сол мұғалімдердің арқасында менде зоб ауру болған. Ол қалай? Щитовидкалар жаңағы жылай бергеннен мен дем ала алмайтынмын да, мына жақтан ары қаратай бармайтынмын. И бір кезде диванда отырып, үйде отырдым да, бір кезде мамаға айтамын, мен демаламай жатырмын, мама демаламай жатырмын десем, мама сенбейді да, өтірік деп. И көзім уже айналып кетіп бара жатқан кезде мама бірақ түсінді да, одан кейін барып тапсырғаннан кейін, жаңа қанды анализ тапсырғаннан кейін сол зоб болып шықты. Және емделдің бе? Иә, емделіп жаңағы бір жарым жылдай. Зоб жылағаннан болатын ба еді ол? Жоқ, жаңағы сол себепкер болады да, депрессия, жаңағы апатия, стресс. Зоб йод жетіспегеннен болады. Зоб ауруы негізі йод жетіспегеннен болады. Йод. Иә, йод ол жаңағы сол апатиядан, сол стресстан біледі. Рахмет, ерке болан. Қаһарман. Иә, Аружанның жағдайында әрине бұл нәрсе дұрыс емес. Өйткені өзінде көрген қиыншылықтарын айтып отыр ғой енді. Бізден кейінгі жылғы, мен 94-ші жылғым ғой, бірақ бізде де болды енді ондай мұғалімдер, бірақ жаңағыдай кемсітіп, басқа емес, кәдімгідей бұзып қойып атсаң, немесе сабақты дұрыс оқымай келсең, кәдімгідей жаңағы тақтаға тұрғызып қойып, басыңды кәдімгі тақтаға ұрып деген сияқты. Иә, кәдімгідей бізде балаларды аямайтын. Басыңды тақтаға ұрып. Иә, басыңды дың-дың тұрғызып қояды. Басыңды тақтаға дың-дың. Мен өзімді тура болған жоқ, мен бірақ қасымдағы жаңағы сыныптастарымда болған ондай жағдай. Бірақ одан біз жаман болып өскен жоқпыз шыны керек. Ол жаңағы бұзықтығын қайта ағайын сыйлап басқа қылды. Ал сыйламаған жаңағы ағай қатал болмаған кезде кәдімгідей басына сол кезде шығып алатын бар едіміз. Оқушылар тыңдамай, шулап, кәдімгідей сыйламай, аузына келген оттап деген сияқты ол кездің өзінде бар едін. Ал қазіргі кезде білмеймін, ондай нәрсе орын алып жатпаған шығар деймін. Өйткені қазір шыны керек жаңағы айтып отыр ғой, ұялы телефон бар деп әрбір нәрсені түсіріп алады. Бірақ оның да зияны тиіп жатыр. Кәдімгі жаңағы мұғалімдерді сыйламай, бүгінде құрмет деген ұмытып бара жатыр балалар. Оның да бір әсері. Жаман да бар, жақсы тұсы да бар енді, білмеймін ол нәрсені. Әй, шамасы Сәкенді де аямай соққан шығар, сабаған шығар. Ой, бой, ол кезде мен қатты аяқ жетемін ғой. Әр нәрсе. Бірақ мен негізі сол таяқ болған көп қолдаймын негізі. Ұрып тұрған мұғалімдердің. Өйткені мұғалім сені жаман болсын деп ұрмайды ғой. Мысалға жоқ, наяқта. Бұл жақта Аружанның мені несін таң қалдырғаны қыз адам, қыз адамды не үшін ұрады? Әшейін кім жақсы көреді, қол көтерді. Бұл жақта мазақтық болып отыр. Ал бізде қол көтеруден, өйткені сен сабақ оқымай келсең, кешігіп келсең, мысалға пәнге дайындалмай келсең, бір жердегі бір нәрсені сындырып алсаң ұрады. Ода тұрған еш жоқ, одан ешкім өлген жоқ. Ол мысалы қазір ол олай қол көтермесе сен басына шығып кетесің, бұзық болып тентек болып қалмайсың. Тамақтануға очередь кезек болды. Сол кезде тұрған кезде де мысалы кезектен өтіп кетесің. Өйткені сен типа атаман болсаң қорқақтарды артқа кетіріп сол кезде де ұратын еді. Ей, сен шынымен өзінің кезегіңді күт деп. Оның бәрі қолдаймын, ол дұрыс. Ода тұрған ешкі. Қазіргі жаста бір қол көтеріп қалса сразу мама ұрып, мен сол кезде жылап мамаға кетім. Мама айтады, сау, сен бір нәрсе бүлдіргенсің, тағы ұрсын, тағы ұрсын деді. Айза, не дейсің, анасың ғой.
Şah Mirza, ya men kızım osı jıl birinci klassqa bardı oy. Jene de men oylap otırdım, Sakin aytqan sözlerden keyin, eger de menin kızıma muallim kol köteretin bolsa, kol köterip, kötermek tügül, daus köteretin bolsa, ya tam ya ne znayu, chto ya tam sdelayu shin men de. Jene de bol durs emes. Jalpy bala kishkentay balalardy urgan Мектеп оқушыларын ұрған, дауыс көтерген ол мүлдем дұрыс емес дүние. Мектеп кезінде менде де ондай жағдай болған. Мектептегі мұғалім бір сондай бір маған қарсы бір не қол көтергені бар. Және де жоқ, негізіне өзім мен мектеп кезінде мен кішкене тентек қыз болдым. Оны мен мойнында ерке болдым, қатты ерке болдым. Және де сол мұғалім мені бүйтіп түрткен еді, басымнан ұрып жібергені болғанда. Мен анам оны естіп, анам заңгер болғандықтан, анам оны естіп мұғалімге барып, завучке кіріп, директорге дейін барып үлкен дау болған ол кезде. Сол үшін де болашақ аналарға айтқым келеді. Балаларыңызды мектепке берген кезде ата-анасын, мұғалімдеріне айтып сөйлесіңіз, тығыз қатынаста болыңыздар. Балаларыңызға айтып қойыңыздар. Егер де балаларыңызды біреу ұрса, мектепте айтсын сіздерге деген сияқты ғой дүние. Сол үшін мен қарсымын. Айзаға мүлдем қарсымын. Негізі осындай ата-аналар қатты қорғай бергеннен бала жанында ұстазға қоқан лоққа көрсетіп, жанында әрекет көрсетеді. Негізі былай айтайын, қалай айтса болады, ұстазда, ғалымда, ғалымда шахтерді басиетін дейді ғой. Точно дұрыс айтылған, ұстаз ол осындай сендерді қаншама жыл тәрбиелеп, бізді осылай өсіргеннен кейін ол кісілерде де түсінуге болады, нерв болады уже. Бірақ екіншіден мысалы менде де жағдайым болды. Орыс тілде мен мысалы мен орыс тілден нашармын, қазір де айтып жатады, акцент бар. Ол неден кезінде маған айтатын мұғалімім, енді орысша не айтып отырсың, сен орысша білмейсің, тупойсың, туп. И мен сол кезде апайға ерегісіп, дүние құрып кетсе де сен орыс тіліңді оқымаймын дедім да. И мен содан кейін оқымай қойғам. Бірақ қазір, енді қазір ойлансам, оказывается мен сол кезде бекер ерегесіппін. Наоборот, сол оқу керек еді. Қазір мысалы ол жоқ, бөлек тема емес, просто мұғалімнің айтқанын тыңдау керек, и все, одан жаман болмайсың. Ешқандай мұғалім тап таза отқан балаға келіп тесе бермейді. Жоқ, мен бекер ерегесіппін емес, мүмкін ұстаз басқаша шабыттандыру керек пе еді сені орыс тілін үйрету үшін деген сияқты мәселе ғой. Шах Мырза, мына жақта Аружанның әңгімесіне түп тамыры мынандай болып тұр ғой. Мұғалім оған отбасы толық қамды болмаған соң ұрсып жатыр да, анықташ. Менде де ондай болған. Менде де ондай мектепте де болды, колледжде де болды. Мен ол үшін қалай, мен айтып алайын, давай, мен айтып алайын. Менде мектепте де ол үшін болған. Мысалға мен мектепте балалардан просто таяқ жейтінмін, потому что мен әке шешем болмағандықтан таяқ жейтінмін. Мен ойлаймын да сол кезде, бұның Аружанның не кінәсі бар, и менің не кінәм бар деген, и басқалардың қандай кінәсі бар. И мен Аружанға айтқым келеді, мен шын ниеттен саған қазір ішкі дүниеме риза болып отырмын, что сен келдің и сен сынып қалмадың осы жағдайға дейін. Так что молодец. Я жаңылған. Негізі, ақын айтып жатыр ғой, ол дейтін толыққанды отбасы болмағасын тиісті деп. Негізі бірсі Аржан солай қабылдап алды да өзіне, маған солай тиісті деп. Бірақ Аржан, мен сені қолдаймын, әрине ол мұғалімдердікі дұрыс емес. Негізі мектепке біз тәрбие алуға емес, білім алуға барамыз. Ал ата-анамыз бізге тәрбие беру керек. Сәкен, сен дұрыс айтпайсың да, бізді ұру керек мұғалім, мұғалім бізді ұрмау керек. Вот Аружанның кесірінен детский травма алып қалды да осыдан кейін. Ол уже психологқа бару керек, сен уже жұмыс жасау керек, солай ойлаймын негізі. Жоқ, мына жерде қандай мектепте оқығансыңдар? Бәрін ұрып шыққан ба немене? Білмеймін, менің мектебімде мысалы өзіміздің неде, енді бес саусақ бірдей емес қой, ұстаздарға да өйтіп былайынан болмайды ғой негізі. Менің мектебімде ондай болған жоқ шыныменен. Жаңағындай қандай отбасыдан болса да бізде көмек те көрсететін жақсы. Өйткені әкемізде болатын, жиналысқа, ата-аналар жиналысына келген кезде жаңа әкеміздің өзі айтатын, еті сіздікі, сүйегі менікі деп. Ұл баланікі болғанда қыз тарапына бізде мұғалімдерде ондай болмаған. Және де өз мұғалімдерім мені тіпәйтіпай, аллаға шүкір, жақсы. Менде де мұғалімдеріммен бәрі жақсы болған. Мен именно балаларды айтқанмын, нақты мен мұғалімдерім көріп, мен сонша асыра өсіріп, ертең ауылға барған соң ұрыс естімеймін. А мұғалімдермен менде де бәрі жақсы болған, тек қана балалар арасында қиын. Жаңыр, сенің балаң мектепке барады ғой? Жоқ, осы жыл, әлі келесі жылы барады бұйырса. Келесі жылы, осы жылы енді беске толып жатыр ғой енді. Мен ойлаймын да, енді мұғалімдерді сонша кәдімгідей біз түсіріп жатырық мына жерде. Ғалымда, шахтерде басиетін, ұстазым бар сенің қасиетің деген сөздің қадірі мына жерде кетіп жатыр менің ойымша. Бала ұрғаннан ол өлмейді. Мұғалім ол адам болсын, ертең бір жерде жарып шықсын деп сендерге ұрады. Оны жаман жағынан түсінуге болмайды. Және де қазір бұрын ата-ана мен оқушы мұғалімнен қорқатын болса, қазір мұғалім ата-анадан қорқатын заман болды. Сондықтан мұғалімдердің осыншама абыройын мына жерге келіп төгудің қажеті жоқ. Мен өз тарапымнан айтып кетсем бола ма, ол мектеп гимназия мектебі болатын, оны байлар оқитын мектеп. Гимназия оның үстіне. Ол жаққа мен тест тапсырып түскен болатынмын. Ол жақта тек қана жаңағы ақшалары барлар оқитын, там пердеге жинайық десек пердеге ақшаны бере салады. Менде ондай мүмкіндік болмағандықтан кішкене шеттен тыс болатынмын. Одан кейін басқа орта мектепке көшкеннен кейін мұғалімдердің бәрі маған өте жақсы қарап,
сол орта мектебіме өте қуанышымды білдіргім келеді. Сол жаңағы ситуациядан мен шығарғанына, мен ашқанына осындай қазір осындай аружан болып отқаныма рахмет айтамын. Рахмет айтқым келеді. Аналардан сұрайықшы, Әсел, сенің балаң мектепке барады? Я мектепте Аллаға шүкір, ондай ешқандай бізде зат жоқ екен. Мен жанан енді апай дейтін өте мықты қарайды. Ратмир еще отличник қой, енді 3-кратный жақсы медальдары, дипломдары бар. Сосын жана баланы ұру керек дегенге мүлдем қосылмаймын. Мен ешқашан 30 жасыма мен келдім ғой, балама қолымды көтерген ана емеспін. Ратмир мені көз қарасынан түсінеді. Ратмир тұр дегенде, ол бәрін түсінеді де. Мен ешқашан баланы ұрып травмировать еткім келмейді. Ол потому что баланың мәңгі жүрегінде қалады. Баланы ертең өмірақ оны таяқ жегізеді әлі талай. Ол пока біздің қолымызда болған кезде махаббатпен өсу керек бала. Біздің махаббатымыздан өсу керек. Оны итақта өмір әлі талай сындар күтіп тұр деп ойлаймын да. Білмеймін жаңағы ұру деген ол өте қате негізі. Бала қолдан келгенше махаббатпен өсу керек. Ағырке соң кейін балназым дайын бұрсын ұйымадын. Ұстаздар мен өте жақсы қарым қатынаста болғанмын. Және де бұндай ұстаздар қайдан туып жатыр деп ойлап қарасақ, негізі өзінің маманына жана өзінің кәсібіне таңдаған жұмысына махаббатсыз қарайтындар. Егер өзінің профессиясын ұнатпайтын адамдар, олар келеді де балдардан жынын алады. Мүмкін солай шығар. Өзінің профессиясын жақсы көрген адам ол балаларды да жақсы көреді. Толығымен келісемін, иә, балназым. Келесем, ешқандай мұғалімнің біреудің балаларына қол көтеретін құқығы жоқ. Және де жаңа ұлдар түсінбей жатыр ғой, ондай мұғалімдер қай жерде бар? Бар негізінде. Мен де сіңілімдерімнен естіген едім. Осылай балалардың бәрін көзінше бір баланы бөлек көрсетеді де, осыған қарсы шығындар сияқты осындай не береді, жаңағы аружандағы сияқты ситуация. Ол өте дұрыс емес. Ондай мұғалімдер жақсы қазір Инстаграм бар болғаны, сондай мұғалім көрсету керек. Оларға сондай бір сабақ болу керек те. Келешекте жұмыс істей ала ма жоқ па, жұмыстан шығару керек немесе бір сабақ болу керек. Себебі осындай детская травма болады қыздарда. Олдар түсінбейді, бірақ қыздар шынымен де өте қатты жүрекке қалдап қалады. И 20 жыл болсын, 30 жыл болсын, ол подсознанияда қалып қалады. Келешекте кедергі болады. Мадина. Мектеп туралы айтып жатырмыз ғой. Негізі мектепте басынан менде сондай нәрселер өткен. Оны білмеймін қалай түсіндіріп жеткізуге болады. Бір бөлген, иә. Үшінші сынып па, сондай. Бір мәнерлеп оқу деген болады ғой, абай оқу деген сияқты. Мен негізі өлең шығаруға құштар болғанмын да негізі бұрын. Енді үшінші класта жалпы дұрыс ұйқас таппайсың мысалы. Енді сөздері дұрыс емес болады кейде. Бізде үйірме болатын. Сол үйірмеге апай айтты да, келіндер қатысыңдар, осындай апай беріп жатыр новыйдан келген кісі дегеннен кейін. Үшінші күні қатысқан кезде менің кезегім келді да өлең оқу. Сосын өлең оқыдым, енді ұйқаспайтынмын, енді түсініп тұрсың ғой, енді ол кісі түсініп тұр. Сол кезде бүткіл бір үлкен мектептің класстағы балалар отырды да бәрінің. Енді ол кезде бір ғашықтық болады, ондай 4-5 класста да негізі болады балаларда. Сөйтіп балалар отырған кезде мен ұнататын балада отырған да. Сол кезде мен оқыған өлеңді кәдімгі жерге салып, түк ұйқасы жоқ, не үшін оқыватсың, енді бұл есіктен кіруші ма деген сияқты айтқан. Содан беріп жалпы мәнерлеп оқуға негізі құштарлығым бар, бірақ сол апайдан кейін мүлдем өлең оқымайтын. Ана тілі деген, например, әдебиет сабақтарына вообще жаттап бармайтын. Именно сол ауыр қалып қалған да. Одан кейін үлкен жаста жаңағы аружан айтып жатыр ғой, шеттететін менің жағдайым болмады деп. Бізде де сондай болған. Жалпы менімен бірдей оқитын ұл бала болған да. Әке шешесінің жағдайы жақсы, машинамен әкеліп тастайды күнде жұмысқа, тамағына ақша береді, күшті-күшті тамақтар жейді. Енді бізде бірдей ақша болады, бірдей ақша болмайды. Сол кезде жаңағы шеттетіп, бөлектетіп, мысалы сол балаға 5 сұраса жаңағы апайлардың артынан жүгіріп біздің класс жетекшісі сұрап беретін, 5-ші 4-ау десе жаңағы сұрап беретін, өйткені ата-анасы ақшалай беретін, рахмет айтатын. Мен айтатын, мен тырысып жүрмін, тағы тапсырма беріңіздерші апай. Класс жетекшіме айтатын, апай сіз сұрап беріңізші, осы жолы 5 шықсам, мен келесі жолы тағы да тырысамын деген сияқты айтатын. Сол кезде жаңағы қасарысып, бөлектеп сөйлеп, енді менің анам қолындағысын беріп түсіп барын. Бір күні подарка апардым, енді мектеп кезінде бәрі түсініп тұрған шығар. Подарка апардым, менсінбей енді жейтін зат апардым да, менсінбей лақтырып апай сөйткен. Вот сондай нәрселер. Сосын
баган айтып жатыр ғой, ата-аналар деп, негізі баланы қаттырақ тәрбиелеген дұрыс, мектепте жайылып кетпес үшін. Жаңағы Әсел айтып жатыр, Әселде ұл ғой, енді Айзаны түсінем. Ұл бала негізі анасына қатты жақынырақ болады. Сол себепті, мысалы, мектепте балалар төбелесі болады, болмайды емес. Сол кезде өз-өзіне ответ бере алу үшін бала кішкене таяққа да үйрену керек, мықты болу керек. Сен ата-анасы болып қит еткен нәрсеге бара берсең, ол бала саған келе береді. Еркек болған соң келе береді. Мама маған бүйтті, мама маған сүйтті. Кішкене өзіне де ответ бере алу керек балашы. Мадина Ратмердіне тайквондоға барады. Өз-өзіне ответ бере алатын жігіттің бірі. Мен ешқашан Ратмер үйге жылап келгенде Ратмерге жылама деп мен бір артынан барып айырған адам емеспін. Өзіңнің ударыңды бересің, ответіңді сосын барып келесің. Ешқашан мен Ратмер жылап көзі көгеріп те келіп отыр. Жаным ашып, жаным жаным деген мен өйтіп еркелетпеймін. Мен махаббатымды берем, бірақ орды мен бәрі. Ол өзінің өзіне қаралатын жігіттің бірі. Кезінде ата-аналар болады ғой. Кезінде бізді мысалы ұрып тәрбиелейді деп жатыр ғой. Енді мен солай кемсіткен шығар мектепте. Бірақ ұрып тәрбиелейтін бұрынғы кезде менің ата-анам айтады да, ұрып тәрбиелейтін кезде негізі дұрыс дейді. Біз үндемейтінбіз, апайдық заң, екінші анаң, екінші үйің ол деп біз жіберетінбіз дейді. Бірақ көзін шұқып, көзін ағызып, аяқ қолын сындырып жібермейді дейді, жай ғана мектептік тәрбие дейді. Ондай нәрсе болу керек дейді. Бірақ қазіргі кезде біздің ата-аналар өзгеріп кеткен деген ойдамын. Баласының бір жеріне тиіп кетсе, бірдеңе болып қалса, бірден бәле іздеп барады. Бүткіл класс апайды жақсы көріп тұрса да, жаңа бір бала үшін класс жетекшісін ауыстырып ататын кездер болады, басқа балаларға кесірін тигізіп. Ондай кездерде болады, бірақ енді қатты ұру дегенге де қарсымын. Бірақ кішкене апайдан сескену керек. Мен жалпы бар ғой, қатысушылардың пікірін тыңдап отырмын да, және таңғалып отырмын кәдімгідей. Яғни сіздер бұл жобаға келдіңіздер, үйленеміз деп, яғни егер нәтижеге жететін болсаңыздар, ата-анасыңдар, содан кейін 6-7 жылдан кейін балаларың мектепке барады, және сендер сол ата-аналық тәрбиені үйде бересіңдер, және сендердің көзқарастарың өте қызық болып отырды. Мысалы, жігіттердің жартысы ұрсын, соқсын, одан біз жаман болған жоқпыз деп отырғаны. Мысалы, бала келіп, мысалы, біреу көзі көгеріп келсе, мүлдем араласпаңдар, өйткені ол өз-өзіне жауап беріп үйрену керек деген дүние. Жалпы бастарыңнан өткен дүние, және соны қабылдап отырғандарың. Білмеймін, білім беру деген ел ел болам десе, әуелі білімнен бастау керек. Және мен қазір түсініп отырғандарым, біреулерің белгілі бір пәннен кеміс қалдыңдар. Өйткені белгілі бір травма алып, ерегесіп сол пәнді оқымай, не істесем де оны мен жаттамайым деп, кішкентай балалық жүрекпен қабылдап, өмір бойлық бәлкім, білмеймін, ертең әдебиетте кітап жазып кәдімгі Қазақстаннан ең танымал жазушылардың бірі болып отыратын Мадина сол кезде ақ кесіліп тастады иә жолы. Және осылай жасағандарын көре тұра оған араласуға болмайды деген мен білмеймін. Мен ағыркемен қосылам. Бір қателік бар сияқты маған жүйеде. Қандай қателік? Әйтеуір грантқа өткін келеді, бірақ жаңағы ЕНТ-нің балы, ОБТ-ның балы жетпей жатса, онда ұстаздықта грант бар екен ғой, ана университетке барып түсе сал деген ниет, яғни маған диплом керек деген ниет, ұстаз болғысы келмейтін адамды ұстаздық жолына алып келеді. Содан кейін ал енді ол гранттың ақысын өтеу керек дегеннен кейін міндетті түрде ол жұмыс істеу керек. Мамандығын жек көретін адам мектепке барып сабақ берген, бұл менің ойымша кезгерген террористік актіден де зияндығы ерекше үлкен дүние. Өйткені мамандығын жақсы көрмейтін ұстаз алдында отырған 30 баладан бір класс болса, 5 классқа сабақ беретін болса, 150 баланың білім алуға деген құштарлығын жоқ қылады. Ол 150 балам ертең білім алуға деген құштарлықсыз өскен кезде тек қана таяқпен мені үйрете аласың деген дүниеге келеді, мысалы Сәкен сияқты. Мысалы Сәкен де қазір я ұру керек баланы. Онда мысалы мына жерде сендер тәртіпті бұзып, мына жерде шағып, Камиланы теуіп жатқан кезде онда біздер айық сендер. Енді бұл жақ сабақ емес дейді. Қалай сабақ емес? Мысалы, ұстаз да, мына Жаңылхан айтып отыр мысалы, мектеп тәрбие бермейді, тек қана білім береді деп. Мектеп тәрбие де, білім де беретін орта. Және тек қана мамандығын жақсы көретін, әр балаға өз баласындай қарап жаны ашитын адамдар жұмыс істеу керек. Ол ең ұлы мамандықтардың бірі. Және бұндай масқараларды көріп отырғанда мен білмеймін енді. Бөлді, шектетті, ұрды, соқты және оған көз жұмып қарау керек деген. Енді білмеймін енді, әр ата-ана өз баласы үшін өзі шешеді ғой. Бірақ дегенменен балаға бұл өте қатты соққы болып қалуы мүмкін. Яғни білім алуға деген құштарлық жоғалса, ертең ол қандай маман болады, қандай азамат болады,
баласын қалай тәрбиелейді деген сияқты бұл созылып жатқан үлкен бір жіп. Сол жіп үзіліп қалмас үшін біз қызмет етуіміз керек ұстаздарға, ал ұстаздар балаларға деген сияқты ой ғой менікі. Жарайды, Данияр мен Аружанның әңгімесін естіп жатырмыз, қатысушылар өз пікірлерін қосып жатыр, бірақ таныстық не болады? Жарнамадан кейін алыстамаңыз. Бір-бірлеріне біраз сырларын ақтарыпты. Я кішкентай кездерінде болған жағдайлары жайлы баяндаған. Меніңше бұл енді жақсы көрсеткіш сияқты, я? Сол таныстық жалғасатын сияқты ғой. Жалғасады. Таныстық жалғасады дейді. Ендеше, я, Данияр, бір өтініш бола ма саған айтуға? Келесі жолы келген кезде мен қараш қандай әдемі әңгіме шығып отыр. Өйткені сендер біз балалық шақ жайлы сөйлестік деп жауып қоймай, кәдімгі не жайлы сөйлескендеріңді айтып бердіңдер, және әр қатысушы өзінің жаңағы үлесін қосып, Мадина тіпті жылап қалды. Өйткені әр адам үшін бұл оның да өмірінде орын алған жағдай болғаннан кейін ерекше жақын болады. Осылай кәдімгідей дұрыстап, мән жайын түсіндіріп үйренші, өтініш. Өйткені келдік, сөйлестік, отырдық, шай іштік дегеннен ештеңе өзгермейді, жарай ма? Екеулеріңнен үлкен кәдімгі нәтиже күтемін, үміттімін, және таныстық жалғасады екен, сәттілік тілеймін. Шығарып салайық екеумізді.